Елордада тұңғыш рет Наурыз 2023 атты ұлттық сериалдар бәйгесі өтті. Салтанатты шараның ашылуына танымал кино жұлдыздар, продюсерлер, қоюшы операторлар жиналды. Қазір көрермен сүйіп көретін телехикаялардың актерлері қызыл кілеммен жүріп өтіп, бәйгенің шешуші сәтіне жиналды. Алғаш өтіп отырған ұлттық сериалдар премьерасына 250-ден аса өтінім келіп түскен. Қазылар алқасы телехикаялар додасына 52 туындыны іріктеп алған. Олар 13 номинация бойынша бақ сынады. Бірінші рет өткізіліп жатқаннан кейін біз сияқты кәнігі продюсерлардың өзі жүлдеден дәметіп тұрмыз да. Ал келесі жылы, арғы жылы осылай ғұмыры ұзақ болатын болса, менің ойымша көптеген жас продюсерларға, жас режиссер, оператор, постановщик, қаншама актерларға үлкен бір сондай бір алаң болады деп ойлаймын. Соңғы кезде отандық телесериалдар өндірісінің қарқынды дамып келе жатқанын ескерсек, іріктеу оңай болмаған. Шешуші сәтте үздік тарихи сериал жүлдесін ұлттық арна түсірген Міржақып, Оян қазақ туындысы. Үздік драмалық сериалды тағы да ұлттық арнаның Ақжауын телехикаясы, ал үздік комедиялық сериал жүлдесін танымал Келінжан телесериалы қанжығасына байлады. Үздік веб-сериал «Сержан Братан» телесериалына бұйырды. Үздік актер номинациясын Тулыға Ақмолда еншіленсе, үздік актриса Жанель Серғазина. Екінші пландағы үздік актер Рүстем Жанаманов. Екінші пландағы үздік актриса Камалия Байтілеуова. Үздік режиссер Ерлан Нұрмұхаметов. Үздік сценарий Бекзат Мырзахметов. Үздік саундтрек «Шекер» фильміне. Үздік қоюшы оператор номинациясы Бағдат Арғыновқа. Ал үздік монтаж Рахымжан Яхияровқа бұйырды. Біраз жылдардан бері қазақстандық телеарналарда болса да, интернетте болса да қазақстандық сериалдар жақсы танымалдыққа ие болып жатыр. Енді олардың арасындағы бәсекені одан ары ұлғайту мақсатында, бір жағынан олардың насихатын тағы да көбейту мақсатында осындай шаралардың ұйымдастырылғаны ол оң ықпал етеді деп ойлаймыз. Жеңімпаздар анықталды. Бұл актерлердің айтуынша телехикая түсіруші шығармашылық топтар үшін нағыз мереке. Еңбектің еш кетпегені, тіпті бұл жүлдені қазақтың Оскары деп те жатты. Ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай бәйгені жыл сайын өткізу енді ізгі дәстүрге айналады. Қазақ ұлттық хореография академиясы ұйымдастыруымен Шара Жиенқұлова атындағы 6-шы республикалық қазақ биі байқауы өтті. Елордада өткен Бекзат өнер сайысына еліміздің барлық өңірінен жас таланттар өтінім берген. Сондықтан өнер жарысында 19 ансамбль, 15 жеке орындаушы және дуэт орындаушылар сайысқа түсіп қазақ биінің көркемдігін паш етті. Байқаудың басты мақсаты, енді баршамыз білеміз, Шарапамыз қазақтың тұңғыш кәсіби бишісі, атақты хореограф, ұлағатты ұстаз, актриса, бір туар тума талант иесі. Сондықтан да сол кісінің енді аты біздің еліміздің тарихында алтын әріппен жазылған. Сол кісінің мұрасын ары қарай дамытып, біздің ұлттық биімізді көпшілікке насихаттау, көпшілікке тарату. Егерде салыстырмалы түрде айтсақ, осы өткен байқау мен биылғы байқау немен ерекшеленеді? Қатысушылардың саны. Бесінші байқауда 150-ден аса қатысушылар болса, биыл 300-ден аса. Би патишасы Шара Жиенқұлова атындағы алғашқы байқау 1992 жылы Селезнев атындағы Алматы хореографиялық училищесінде өткен болатын. Шарт бойынша ол үздік бишілерді анықтау үшін 4 жылда бір рет ұйымдастырылады. Сондықтан да бишілердің жарысқа тыңғылықты дайындалуына мүмкіндігі мол. Қазақ биін орындаушыларының дәрежесі өте өсіп жатыр. Күн сайын, ай сайын әрбір әртістер, ол кісілердің барлығы профессионалдық орындау тәжірибелері бар. Сондықтан оған қоса конкурсанттардың саны да өте көп. Сондықтан біздің дайындығымыз өте жеті жақсы дайындалған болатымыз. Ал енді қазылар алқасы қалай бұның барлығын сынап, өздерінің бағасын береткен алда көре жатамыз. Екі күндік жарыс нәтижесінде дуэт және жеке орындау номинациясы бойынша бірінші орында Қазақ ұлттық хореография академиясының бишілері Әліби Искандеров пен Ерсұлтан Тойғұлов жеңіп алды. Ал топтық орындау санатында бірінші орында Петропавлдық Туған жер ансамблі еленсе, бас жүлде астаналық Қазақ ұлттық хореография академиясының ансамбліне бұйырды. Шебер орындаушыларға арнайы дипломдар табысталды.
Максим Горький атындағы орыс драма театрында жаңа спектакль. Американдық заманауи драматург Трейси Летстің жаздың соңы қойылым атты «Август Графстасы» пьесасының желісімен сахналанды. Режиссеры Санкт-Петербургтен арнайы шақырылған Анна Троянова. Бұл режиссердің Горький театрының труппасымен жасаған алғашқы туындысы. Мой девочка, ничего, все как-нибудь образуется, и он вернется, как всегда. И актеры, надо сказать, я была просто поражена. Рас керек, мен актерлерге қатты таң қалдым. Олар бұл қойылымға шабыттана кірісті. Дайындық кезінде бар шеберліктерін көрсетті. Маған қатты ұнады. Актерлердің ықыласы режиссер үшін аса маңызды. Спектакльдің сюжеті алғашқыда қарапайым болып көрінеді. Бірде үлкен отбасының ақсақалы іс-түссіз жоғалып кетеді. Бұл оқиға отбасы мүшелерінің шынайы бейнесін көрсетеді. Туысқандары ақсақалды бұрын қалай ренжіткендері мен қорлағандарын еске алады. Әулеттің барлық құпиясы ашылады. Мы тоже ругаемся со своими близкими. Бізде өзіміздің жақындарымызбен қалжыңдасамыз, күлеміз, құшақтасамыз, татуласамыз, кейде қатты кетіп қалып жататынымыз бар. Осының барлығы бізге өмірлік сабақ береді. Ашыдан сәттіге деген. Актерлар үшін жаңа бейнелерді сомдау оңай болған жоқ. Трагикомедия жанрында қайғылы әрі күлкілі сәттер көп кездесті. Я должен сказать, что это мой любимый. Бұл менің сүйікті жанрым. Себебі бұл біздің өміріміз сияқты қайғылы және қуанышты сәттерден тұрады. Сахна төрінде басты кейіпкерлерімізбен осындай жағдай өрбейді. Актер ретінде бұл маған өте қызық, әрі осы жанрды жақсы көремін. Я должна даже сказать, что я вот анализирую. Мен қазір өзімнің өнердегі еңбек жолымды қарап отырсам, осындай рөлде ойнау үлкен бақыт екен. Барлық актрисаларға осыны тілеймін. Өйткені ол сені байыта түседі. Өмірге деген көзқарасыңды өзгертеді. Спектакльге арқау болған оқиға көрерменге терең ой салды. Жақыныңның жанын жаралама, қасындағыны қадірле дегенге саяды. Премьера үлкен жетістікпен өтті. Астанада қолөнер шеберлерінің ерекше көрмесі ұйымдастырылды. Оны Астана қаласы әкімдігінің әдістемелік орталығы мен Қазақ технология және бизнес университеті бірігіп өткізді. Халықаралық конференция «Мектеп, университет интеграциясының жолдары» деп аталады. Оған республиканың түкпір-түкпірінен келген көркем еңбек пәні мұғалімдері қатысты. Мақсат осы салада жүрген ұстаздардың әлеуетін арттырып, білім алушыларды кешенді дамыту. Сондай-ақ, мамандар бір-біріне жұмыстарын көрсетіп, тәжірибе алмасты. Шараның ашылу салтанатында Астана қаласы мектептерінің ұлттық киім топтамалары көрсетілді. Заманауи сән мен Қазақтың ұлттық нақышын келістіріп тіккен киімдер қыздарға жарасып ақ тұр. Шараға қатысушылар қолөнер шеберлерінің көрмесін тамашалады. Көрмеге Астанадағы шеберлермен қатар аймақтан келген ісмерлердің бұйымдары қойылған. Ағаш шеберлерінің ағаштан ойып жасаған заттары, тоқымашылардың тоқыған кілемдері, қыштан құйылған ыдыстар, әртүрлі әдіспен жасалған ұлттық бұйымдар көздің жауын алады. Ұлттық құндылықтарды қайта жаңғыртып, салт-дәстүрді инновациялық біліммен ұштастырған жоба жоғары деңгейде өтті. Шара аясында келушілер қолөнершілердің шеберлік сағаттарына қатысты. Менің тілегім осы конференция бір ақырет емес, жылда өтетін дәстүрлі, жыл сайын болатын дәстүрлі конференция болса екен дейміз. Бұл конференцияның басқа ерекшелігі. Әркім өзі жасаған бұйымдарын көрсетеді, выставка көрме жасайды, бірінен бірін танысады, ал екінші артысы ғылыми методика жағына мамандар өзімен баяндамаларын жасап, тәжірибе алмасады. Негізгі мақсат осы.